Ләззат Қалдыбекова, Қазақтың мемлекеттік Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрының актрисасы. Оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданы Таубаята ауылында дүниеге келген. Қазақстан Республикасы Серпер жастар сыйлығының лауреаты. 2011 жылғы Қазақ аруы байқауының жеңімпазы. Біз әріптестерімізге алғысымызды айтып, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бәрекелді, және де жұлдызды қонақпенен мінекей тілдесетін сәтте келіп жетті. Ендеше таныс болыңыздар, құрметті көрермендер. Бүгінгі студиямыздың қонағы Мұхтар Әуезов атындағы Қара шаңырақ, яғни Академия театрымыздың актрисасы, сондай-ақ кино актрисасы Ләззат Қалдыбекова. Қош келдің, қарындасым, айналайын. Ал енді бірінші сұрақ, таңертең ерте тұрасың ба? Әрине ерте тұрамын. Дегенмен біз өнер адамбыз ғой. Өзім негізінде онша ұйқыны жақсы көрмеймін. Екі күнде, үш күнде ұйықтамай жүр аламын. Үйдейді. Сондықтан сіздерге де деген. Ол қажет па, жоқ, ұйқыңыз келмей ма, жоқ? Ұйқыға, уақытты жұмсауға қимайсыз ба? Жоқ, енді өзімнің көптеген жұмыстарым бар деген сияқты. Сондықтан енді білмеймін, өзім ұйқыға жат адам. Осылай лаулап өтердей болған жастық ай дегендей ғой, жастықтың арқасы ғой шіркін. Ал енді сахнада талантты актрисасыз. Үйде қандай келін, қандай жарсыз? Өзіңіздің ойыңыз. Негізінде мен анамның еркесімін, ерке келіммін. Аха, демек қайын жұртыңыз еркелетеді сізді? Еркелетеді, иә. Қазақ аруын жеңіп алдыңыз. Бұл шында да үлкен жеңіс. Ал енді сол сіздің мансабыңызға қандай да болса да әсерін тигізді ме, пайдасын, немесе керісінше? Негізінде бұл тұңғыш рет өтіп жатқан Қазақ ару байқауы. Сондықтан тұңғыш рет болу маған жазған шығар, менің бағым деп білемін. Ешқандай жаңағы мансаптық ондай ештеңге болған жоқ. Менің өнерге деген ары қарай ұмтылысуыма жаңағы қамшы болды, ұйтқы болды. Иә, ұйтқы болды. Және де мен енді өнер адам болғаннан кейін жан жақты болу керек қой, билей де білу керек, ән айту да керек деген сияқты. Сонда мен бағы мақсат қызымен кішкене дайындалдым, вокалдық сабағынан алдым. Соған қарасам, менің даусым қалыған не өте жақсы. Жақынырақ екен. Сондықтан қазіргі Алла Тағала енді маған бақ берген шығар. Құдай қаласа жаңа әндер жазып жатырмын. Жарыққа шығып жаңа әндерімді тыңдайсыздар. Құдай қаласа өздеріңіз баға бересіздер. Демек әншілік жаңағы жолыңызды жалғастырғым келетін. Неліктен тоқтатып қойдыңыз? Тоқтағанда енді мен жаңағы бір жарым жылдай болды, жаңағы балалы болдым, кішкене көптеген спектакльдер, ұсыныстар, рольдер болды. Кинолар. Сондықтан кішкене тоқталып қалды. Осы 2016-тан бастап жаңа әндерге толы болады. Париж Д'Артаньянның есімін білетін болады дейсіз ғой. Әмин. Бәрекелді. Бәрекелді. Мақпал ханым, ажалпы осында бір жарым жылдық үзіліс әншілер үшін қаншалықты қауіпті негізінде? Негізі шыны керек, қазіргі таңда қауіпті, өйткені өсіп келе жатқан жаңа жастар көп, жастар деген озып та кетіп жатыр. Айта кетейін, менде үзіліс болған жоқ, мен қалай ұлымды босандым, 40-нан шыққаннан кейін мен театрда жұмыс жасадым. Бәсе, сөйтсеңші. Көптеген рольдер ойнадым. Әнді ұмыт кеттім десем де болады. Енді босап едім, роль жоқ, енді роль жоқ емес, жақында тағы да роль беріп жатыр. Бірақ бәрібір де менің жүрегім сахнаға бұрып тұрады, ән айтқым келіп тұрады. Ән айтқыңыз келіп тұрады. Театр сахнасын емес, керінше шоу сахнаға. Театрда да бұлай үлкен сахнада да ән айтқым келеді. Ләззаттың қазір қаншалықты театр актрисасы екеніне мен көзім жетті. Білесіз бе неге, Арман аға? Даусының постановкасы енді мына студиямыздың бәрін алып жатыр ғой. Жарып тұр. Бізге де сөйтіп, мысалы, оқып жүрген кезде сөйтіп айтатын. Сөйлеген кезде жаңағы театрдың жағына дейін жету керек. Олар бітіп отырмау керек дегенде. Мықты-мықты. Ән айтқанда да осылай. Ұлы Мұқан айтқан екен, ұлы Мұқан. Егерде театрдың барлық сөзі көрерменге толықтай жетсе, демек қойылымның 50% мақсаты орындалды деген сөз. Ал енді театрға қайта оралсақ, енді шоу-бизнес қоя тұрсақ, Мұхтар Әуезов театрында қызмет етесіз, жаңа басында айтып кеттік. Қандай рөлдерді сомдап жүрсіз қазіргі таңда? Және көңіліңізден шыға ма режиссердің берген ұсынған рөлдер? Мен басында актриса боламын деп армандаған жоқпын, әнші боламын деп келгенмін өнер академиясына. Біздің есаға Абай, Мұхтар Әуезовтің Абай жаңағы қойылымын алды, сонда мен Мағыштың ролін сомдадым. Бірақ ол кезде мен дұрыс сомдаған жоқпын. Әлі күнге дейін ес ағам айтам, аға кешіріңізші, сол кезде мен бұлай актерский жаңағы білімді ары қарай шыңдағанда мен жақсы актриса болар едім. Бірақ Аллаға шүкір, қазіргі таңда жақсы рөлдерім бар. Сол қателіктеріңізді түзеп? Түзеп, қазір Серпер сыйлығына жақында сыйлығын маған ұсынды.
Бәрекелді. Бәрекелді. Сол енді кішкене жаңағы 2008 жылдары кішкене салғырт қарағаным өте іштей өзімді қанжы. Ой, іштеңе жоқ. Батыр сол қиындыққа шыдап төзген дейді. Өмірде қателіксіз болмайды. Мысалы, көрінгеннен қорықсаң, қимылдама жатып өліп, қателіктен қорықсаң, соның өзі қателік дейді. Өте дұрыс айтасыз. Ондай қателіктер болу керек. Қателіктер болу керек. Сол қателіктерді түзеу арқылы барып біз қалыптасамыз. Тоқтатпай қалам керек мен андағы сөзді. Жазып алу керек. Менің сөзім емес, ол Қадыр ағамның сөзі. Иә, көптеген сол мағыш рөлі бар мысалыға. Мен ішпеген у бармада Құнанбайдың тоқалын ойнадым. Құлағым елең етеді. Ол жерде жоқтау айтады. Білесіз ғой енді театрда. Қожанасырда, Қожанасырдың екінші әйелі Зүлихан ойнайым, араб елінен келген. Арабша. Және де мағыш 100 жылдық махаббат қойылымы өткен жылы жаңағы баламды босана салып, 2 айлығын тастап, баламды тастап, сол рөлге кірістім. Мағжан Жұмабаевтың ғашығы Зүлиханы рөлін сомдадым. Шіркін-ай. Және актрисаны сомдадым бір рөлден. Соның жемісін көріп, жақында Серпер сыйлығына ие болдым. Айтып отырмын ғой. Бәлкім әншілік сізге керек емес те шығар. Неге керек аға? Бәрібір де арманыңыз. Әрине. Дұрыс қой енді, өнер адам болғаннан кейін жан жақты болады. Қазіргі таңда көптеген театр актерлері, актрисалары жаңағы кинода да бой көрсетіп жүр. Кино, сериалдарда. Сіздің қаншалықты оған жақынсыз оған? Бағыма қарай білмеймін, кейбір кастингтерге барам, менде ана жақта спектакль болады. Театр көбінесе бізді байлап тастайды. Сондықтан телесериалдарға онша бара алмай жүрген. Театр көп уақытты талап етеді. Талап етеді негізінде. Былай, егер де бір главный сондай рөлдер келіп жатса, неге директорлермен жаңағы былай сөйлесіп, бақылдасып, сұранып, оның гонорары қаламақсы демек сай болып жатса, және уақытты графигіменен сәйкес келіп жатса театрдың қойылымдарының, онда неге бармасқа дейсіз? Қатты қынжылатын қазіргі таңда актер еместер жай көшеде жүрген болсын, студенттерді алып кеп киноға түседі. Мен соған қатты қынжылам шеп. Неге көптеген актриса, актерлар көп қой, неге соларға түспеске? Ал енді кейбір біздің қазір жас балаларымыз, ондай кәсіби білім түгіл, жалпы білімнің өзі күдікті. Сонда жігіттер, мысалы, халықтың көңілінен шығып жатады. Енді оларды кәсіби маман емес деуге қалай аузың барады, егер олар халықтың көпшіліктің көңілінен шығып жатады? Бес саусақ бірде емес, Арман аға. Біреулері шықпай жатады рөлдері мысалы. Сенбейсің, сосын көрмейсің. Сондықтан мен мысалы түріктің сериалдарын көрем, үндінің сериалдарын көрем. Олар сендіреді. Мүмкін ол актерлар емес, мүмкін режиссерлардың кемшілігі шығар. Өйткені актерді ашатын ол режиссер. Бәлкім дубляж жасап жатқан қазақ актерлерінің дауыстарының нәтижесінде ғана сіз оны қабылдай алатын шығарсыз кәсіби. Жоқ. Өйткені олардың көздері ойнайды, сөздері деген сияқты. Енді музыка бар. Әрине оның сенесің ғой. Ал енді тағы да бір тұрақ кешірім өтінем. Ал жалпы кәсіби емес мамандардың ішінде, ай осы бала құдай бере салған бойына, құдай дарынды мықтап тұр, құя салған дарын екен, актер екен деген кездер болды ма? Болады ондай. Болады. Керісінше оқып, білім алып, жетіліп, дипломменен келіп тұрған актерлердің арасында ешқандай бір актер. Айырмашылығы жоқ деген сияқты ма? Бірақ құдай берген қабілет. Иә, талант. Демек оған келісесіз ғой? Енді 50-де 50. 50-де 50. Бәрекелді. Енді менің ойымды білгілеріңіз келсе, әрине сіздердің әңгімелеріңіз өте қызып кетті. Менің ойым мынандай. Ең бастысы, адам өзі қаншалықты талпынады, соншалықты сұранысқа ие болады. Сондықтан мен сізге тілерім, қай салада жүрсеңізде сұранысқа ие болып жүріңіз. Ал студиямызға келіп, жаңалықтарымызбен бөліскенізге алғысымызды айтамыз. Таңғы тілегіңіз болса, студиямызға. Көрермендерімізге деген. Көрермендерімізге, иә. Біріншіден сіздерге рахмет, осындай бағдарламаға шақырып жатқан. Сіздерге творчествалық табыс тілеймін. Рахмет. Жаңа күн бағдарламасының ғұмыры ұзақ болсын, аман болайық. Сол, барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Тағы да бір сұрақ кешірім өтінем. Ләззат ханым, сіз осы әлеуметтік желі арқылы ақша табуға болады дегенге сенесіз бе? Білмеймін, естігем тауып жатады деп. Бірақ өзіңіз білмейсіз. Мен бұл сұрақты бекер қойған жоқпын. Себебі дәл қазір тілшілеріміз әлеуметтік желі арқылы заң түрде ақша табудың жолдары туралы бейне материал ұсынбақ. Соны бірге тамашалайық. Керемет.